Ежелден еркін араласып қоңсы жатқан Қазақстан мен Ресейдің сауда айналымы былтырмен салыстырғанда 3,1%-ға өсіп отыр. Алыс-беріс пен барыс-келіске тұсау болған әкімшілік кедергілер азайған. Тиісінше экономикалық байланыстар бекемделе түскен. Бұл көрсеткіштер мемлекет басшысы мен Ресей үкіметінің төрағасы Дмитрий Медведевтің кездесуінде айтылды. Ақордада өткен қабылдауда тараптар көршілес елдердің сан саладағы байланыстарын айшықтап, алдағы жоспарларды пысықтады. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ ТМД сияқты ұйымдардың маңыздылығына да тоқталды. Ресей біздің көршіміз, арамызда ешқандай саяси, экономикалық, мәдени кедергілер болған емес. Жыл сайын бірнеше мәрте кездесіп, ойымызды ашық айтамыз. Бұл әрине мемлекеттердің дамуына, алыс-берістің артуына үлкен септігін тигізеді. Алда үлкен жоспарлар тұр. Соны бірігіп атқаруды көздейміз. Уважаемый Астана Бишич, тоже очень рад нашей встрече. Вы құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, Ресей мен Қазақстанның қарым-қатынасы туралы көп айтуға болады. Жыл сайынғы кездесулерді айтпағанда, біз түрлі шараларда, келелі кеңестерде пікір алмасамыз. Үкіметтеріміз тығыз байланыста. Бұл көрші мемлекеттердің татулығы, болашағының зор екендігінің белгісі. Елбасы сондай-ақ тәуелсіз мемлекеттер достастығына мүшелердің үкімет басшыларымен де кездесті. Президент ұйым аясындағы экономикалық кооперацияны кеңейтудің маңыздылығына тоқталды. ТМД елдері көрсететін қызметтердің еркін саудасы туралы келісімді жүзеге асырудың қажеттілігін айтты. Сонымен қатар мемлекет басшысы Душанбедегі мемлекеттер басшылар кеңесінің отырысында жария етілген жаңа ұсыныстарды еске салды. Әсіресе ТМД аясында сауда кедергілерін жою, көлік, логистика және туризм салаларындағы өзара іс-қимылдың тиімділігін арттыруға ден қойылды. Былтыр достастық елдер арасындағы сауда айналымы 164 миллиард долларға жетіп, 25%-ға өскен. Мұндай үрдіс биылда жалғасын тауып жатыр. Развитие и укрепление организации. Барлық бағыт бойынша тиімді шаралар кешенін әзірлеу маңызды міндет. Бұл бастамалардың жүзеге асырылуы экономиканың дамуына септігін тигізіп қана қоймайды. Сондай-ақ мемлекеттеріміз арасындағы достық әрі тұрақты қарым-қатынастарды нығайтудың маңызды факторына айналады. Батыс елдері жасанды интеллектке жол ашатын 5G форматындағы интернетті белсенді түрде қолдануда. Бізге оны дамыту ісімен айналысу керек. Мұны әрқайсымыз жеке-жеке іске асыра алмаймыз.